Маңғыстау облысында Ақтау антитеррор 2015 жедел тактикалық оқу-жаттығу өтті. Еліміздің бірнеше күш құрылымдары бірігіп ұйымдастырған шара республика аумағында бұрын-соңды болмаған. Сондықтан да тәртіп күшті, талап қатаң. Мамандарға құрлықта, теңізде және адам көп шоғырланған ғимарат ішінде төнген қауіптерді сейілту міндеті жүктелді. Жаттығу желісі күрделі, шетелден ағылған жүздеген босқын Маңғыстаудағы шекарадан өтіп жатады. Ұрымтал сәтті пайдаланған лаңкестер сау өтіп, ішке қарай еніп кетеді. Қаруланған қаскөйлер біршама аумақты жүріп өтіп, Қарағиян деген жерде ескі ғимаратты паналайды. Қазір біз тұрған жер Ақтау қаласынан 30 шақырым жерде орналасқан әскери полигонда шартты лаңкестерді құрықтау операциясы қызып жатыр. Қазақстандық әскерилер бар күшін салуда. Бізге жақынырақ түсіруге рұқсат жоқ, сондықтан да арнай дайындалған орыннан бақылап тұрмыз. Терроршылар бекінген жерге арнайы қызмет лезде жетіп, үйді жан-жағынан қоршауға алады. Санаулы минутта лаңкестер бейтараптандырылды. Главная задача была взаимодействие. Тұңғыш рет терроризмге қарсы күрес орталығы мен қоғамдық қауіпсіздікті сақтау штабы бірлесіп, ауқымды шара өткізіп жатырмыз. Еліміздің мемлекеттік органдары, арнайы қызмет пен құқық қорғаушылар, әскери қызметкерлер де тізе қосты. Оқу жаттығу үдеден шығып жатыр. Задачу все по нашему мнению выполнено. Бұдан әрі жаттығу Ақтау теңіз портында өтті. Мамандарға мұнай тиелген кемелерді басып алған лаңкестерді құрықтау міндеті қойылды. Кемеге моторлы қайықтармен жүйткіп жеткен сүңгуірлер судан соққы берсе, әуеден тікұшақпен шабуыл жасалды. Екінші кемеге өрт қойған терроршылар да құрықталды. Жалын шарпыған су көлігі сөндірілді. Кеме экипажы дін аман босатылды. Оқу-жаттығудың соңғы кезеңі университет ғимаратында өтті. Оқытушылар мен студенттерді кепілге алған содырларды қоршаған арнайы қызмет қатердің жолын кесті. Кепілге алған адамдар мен арнайы бөлімше қызметкерлері жапа шекпеді. Мұндай шаралар қауіптің алдын алуға, іс-қимыл дағдыларын пысықтауға мүмкіндік береді, дейді мамандар. Атап айтқанда, елімізде терроризмге қарсы орталық және терроризмге қарсы комиссиялар құрылды. Бұл комиссиялар әрбір облыста, әрбір ауданда жұмыс істеп жатыр. Сондықтан қазір орын алып отырған жаттығулар осындай түрлі меморгандардың арасында ықпалдастықты нығайту соған бағытталып отыр. Жаттығуға әскери жүк көліктерінен бастап жойқын қарулы техникалар, тікұшақтар мен кемелер жұмылдырылды. Барлығы 3000 адам қатысты. Шара жоғары деңгейде өтті деп бағаланды. Маусым айында Астанада өтетін терроризмге қарсы күреске бағытталған халықаралық конференция осының заңды жалғасы болмақ. Жазира Әбіл, Нұрлан Өтегенов, Қазақстан ұлттық арнасы, Маңғыстау облысынан.